Сәлем-сәлем, достар! Менің есімім Арай. Каналыма қош келдіңіздер. Бұл сабақта біз сіздермен бірге көктем мезгіліне арналған. Енді солтүстік жақтарда көктем дегенде, оңтүстік жылы жақтарда қыстың жылы күндері киюге болады. Осында әдемі панаманы тоқып үйренетін боламыз. Тоқылуы өте көп уақытты алмайды. Қолыңыз жаттыққаннан кейін бар жоғы 30 минутта тоқып шығатын боласыздар. Бізге осындай ализе пуфи жібі қажет, бір моток жетеді. Метражы 100 граммда 9 метр. Және де бізге ешқандай тоқыма құралдары қажет емес. Бұл жіп бізде дайын петлялардан тұрады. Тек қолмен тоқитын боламыз. Бұл панаманың тоқылуын мен сіздерге 3 түрлі размерге көрсетем. Біріншісі 47-59 сантиметр. Одан кейінгісі 57-55-57 сантиметр. Және келесі 52-54. Осындай размерлерге тоқуға болады. Мен қазірна жазғанымды осылай ұстап тұрам, паузаны басып, өздеріңізге скрин жасап алыңыздар. Осыған қарап отырып тоқисыздар. Жақсы. Енді қараңыздар, мен 57-59 сантиметрге тоқимын. Бұл размерге тоқу үшін біз 43 петля алуымыз керек. Егер де 55-57 сантиметрге тоқитын болсаңыздар, 40 петля аласыздар. 52-54 сантиметрге тоқитын болсаңыздар, 38 петля аласыздар. Бастың өлшемін қалай дұрыс алу керек, мен сүйрет қалдырып кетемін, сол бойынша өлшем аласыздар. Так, енді қараймыз, мен 43 петля алу керекпін. Тоқып бастамас бұрын, ең бірінші петлямыздың арасын ажырату керек болады, себебі бізге жіптің ұшын қалдыру керек, осындай хвостик қалдыру керек. Егер қысқарақ десеңіздер, тағы екінші петлянды ашуға болады. Міне. Енді мына петлядан бастай береміз. Бірінші петляны екінші петляға кигіземіз. Мінекі. Мынау бізде бірінші петлямыз. Келесісін кигіземіз. Мынау бізде екінші петля болды. Осылай біз 43 петляны кигізіп шығуымыз керек. Үшінші. Төрт. Бес. 6, 43 мынау бізде 43 петля. Кигіздім 43 петляны. 44 петля бізде осылай ашық тұрады. Міне. Ажақта бізде басынан бастап қателеспеу үшін санап шықсаңыздар болады. 1, 2, 3, 4 деп мені осылай санайсыздар. Енді біз бірінші қатарды тоқимыз. Бірінші қатарда... Мінекі бірінші қатарда. Қанша петля терді, қанша петлемен бастадық? Біз 43 петлемен бастасақ, яғни сол 43 петлен тоқимыз. Ал егер 40 петлемен бастаған болсақ, онда мұнда 43-тің орнына 40 тұрады. 38-мен бастасаңыз, 43-тің орнына 38 болып тұрады. Біз мұна тоқыған, мұна бізде как косичка сияқты ғой, өрілген шаш сияқты, е, қараңыздар. Осы жақ бетін, мұна оң жақ беті. Аударсақ, но бізде теріс жақ беті болады. Бізде косичка көрінбейді арт жағынан, е? Осы өрілген жақ беті ішіне қарай қарап тұрады осылай. Өстіп домалатып аламыз. Қазір біз екі ұшын бір-біріне қосуымыз керек. Мұқият қараңыздар, былай бұралып кетпеу керек. Әдемі өрім іш жағында тұру керек. Енді бізде мынау ең бірінші басталған петлямыз болса, бұл мұқият қарасаңыздар, мынау біздің петлямыз ғой, бізге қарап тұрған, е? Осы өрімді бетіп арт жағынан қараған кезде, артында әр петляның артында мынандай бір ғана қабырғасы бар. Бір ғана қабырға. Міне. Бер жағынан ол әдемі өрім болып көрініп тұрса, осылай. Арт жағынан қарағанда әр петлянің артында мындай бір тал қабырға болады. Мінекі. Ең бірінші қатарды осы артындағы петляға тоқимыз. Мына біреу 44-ші петля ғой, осыны кигіземіз мінекі. Осыған кіргіземіз. Қараңыздар, бізде осындай домалақ пайда болды, е? Енді мынау біздің жұмыс жібіміз. Осыны әрі қарай тоқып кете береміз. Косичкамыз іш жағында қалады, біз артқы қабырғасына тоқимыз. Және тоқу барысында санап отырыңыздар. Бір, екі, үш, үш болды, е? Бізде 43 болу керек. Себебі мен 43 петлемен бастадым.
Міні, 4, 1, 2, 3, 4 болды. Келесісін кіргіземіз. Мінекі өсті петляларыңызды санап отырып, қатардың соңына дейін өздеріңіз тоқып шығыңыздар. Так, қыздар, қараңыздар, мен міні 42-ші петлямды тоқыдым. Ен соңғы менде 43-ші петля. Обязательно санаңыздар. 43 петляны айналдыра отырып тоқып шықтым. Бірінші қатар бітті. Мен екі арасына осында басқа түсті жіппен белгілеп қоямын. Каждый раз қатарымның біткен жерін біліп отыру үшін. Келесі екінші қатар тоқимыз. Екінші қатарда бізде тағы да 43 петля. 40 или 38-мен бастаған болсаңыз, онда сізде 40 немесе 38 болады. Ол жағы енді түсінікті шығар е. Осы әр петляға тағы да бір-бірден кигізіп шығамыз. Көрдіңіздер ма? Мынау бірінші қатар. Мынау бізде уже екінші қатар пайда болып жатыр. Мінекей осылай екінші қатарды соңына дейін өздеріңіз тоқып шығыңыздар. Ешқандай қиындығы жоқ. Екінші қатарымды тоқып болдым. Тоқып болғаннан кейін обязательно өстіп петляларыңыз тартып-тартып қойыңыздар, шығып кетпесін. Енді келесі үшінші қатар тоқимыз. Қараңыздар. Үшінші қатарда біз бір петля тоқимыз, екінші петляны тоқимыз. Үшінші мен төртіншіні, екі петляны бірге қосып тоқимыз. Және осыны қайталаймыз. 1, 2, 3 пен 4-ті қосамыз. 1, 2, 3 пен 4-ті қосамыз. Міне ол былай болады, қараңыздар. Бір петля. Екінші петля, міне 1, 2. Және мына 3 пен 4-ті қосып тоқим. Мына оң жақтағы петляны сол жақтағы петлянің үстіне қойып, екеуін қосып, бір петлядан өткіземін. Яғни біз убавка жасадық. Тағы да көрсетем. Бір петля, екі петля, үшінші мен төртіншіні қосып тоқимыз. Түсінікті ғой, қыздар, тағы да бір рет көрсетейін. Бір петля, екінші петля, үш пен төртті қосып тоқимыз. Бір петля, екі петля, үш пен төртті қосып тоқимыз. Мына үшінші қатар, қай размерге тоқысаңыз да, барлығында бірдей. 40-мен бастасаңыз да, 38-мен бастасаңыз да, осылай үшінші қатар. Бір петля, екі петля, үшінші мен төртіншіні қосып тоқимыз. Әрі қарай, қатарды соңына дейін өздеріңіз тоқып шығыңыздар. Так, үшінші қатарымның соңғы жағына келдім. Міне, екеуін қосып тоқыдым, 3 пен 4-ті. Одан кейін менде 3 петля қалды. Қараңыздар, 1 петля, 2 петля. 3-ші петлям жалғыз ғой, ол ештеңе етпейді. Осында лишний бір петля артық қалса, оны да просто осылай тоқып кетеміз. Бұл 3-ші қатарды бітірген кезде бізде 3-ші қатарда 33 петля қалады. Ол мына именно осы размерге тоқыған кезде 33 петля қалады. Енді әрі қарай бізге 4 қатар тоқуымыз керек болады. Бірақ та сол 4 қатардың қазірна тоқиын деп жатқан бірінші қатарында мына осы келесі қатардан бастап неге бөліп қояйын. Біз 3 қатар панамамыздың жайылып тұратын жерін тоқтық, иә. Қазір бірінші қатарда біз өзімізге қажет размерге дейін кішірейтеміз. Бізде 33 петля, иә. Менің басымның размері 59 сантиметр. Мен 29 петля болғанша кішірейтемін. Яғни 4 петля қысқартуым керек. Сіздер қарайсыздар, сіздердің бастарыңыз мысалы 57-58 сантиметр болса, 29 емес, 28 петляға дейін қысқартуларыңыз керек мүмкін. Енді қысқартқаннан кейін бастарыңызға киіп отырып өлшеулеріңіз керек.
оны қалай қысқартамыз. Мысалы, 33-тен 29-ға дейін келу үшін маған 4 петля қысқарту керек. Мен былай істеймін. Мынаны ровно өсіп қоямын. Равномерно 4 жерінен 4 петля қысқартамын. Мына жерден 1 петляны қысқартамын, қазір қатардың басында. Одан кейін мына жақ шетінен 1 петля қысқартамын. Одан кейін арт жағынан 1 петля қысқартамын. Сосын екінші жақ шетінен, яғни 1, 2, 3, 4 петляны қысқартуымыз керек. Петляны қысқарту дегеніміз ол 2 петляны қосып тоқу деген сөз міне. 2 петляны қостым, яғни мен 1 петляны қысқартып тастадым. Міне, бірінші қысқартуым. Қыздар, қай жерден қысқарту керектігін көзбен қарап ақ білем. Сіздер осы 4 жерді басқа түсті жіппен белгілеп алыңыздар. Сол жерге келген кезде 2 петляны қосып тоқитын боласыздар. Міне, менің екінші қысқартуым. 2 петляны қосып тоқыдым. Неге? Үшінші қысқартуым. Және 4-ші қысқартуым. Қатар тоқып болғаннан кейін міндетті түрде санап шығыңыздар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 26, 27, 28, 29 болды. Бұл 29 петля 58-59 размерлерге келеді. Егер де 29 петля сіздер үшін көбірек болса, онда 4 емес, равномерно 5 петля қысқартыңыздар, 6 петля қысқартыңыздар. Және де осы қатарды тоқып шыққаннан кейін бастарыңызға киіп, өлшеп көрсеңіздер болады. Себебі біз ары қарай ешқандай қысқарту жасамаймыз, тігінен қосымша 3 қатар тоқитын боламыз. Егер де сіз 40 петлямен бастаған болсаңыз, онда осы қатарда сіз 27-26 петляға дейін қысқартсаңыз болады. 38 петлямен бастасаңыз, 26-25 петляға дейін қысқартсаңыз болады. Келесі екінші қатар. Ешқандай өзгеріссіз тоқимыз. Мен мына жерге жібімді көтеріп қоямын. Қатардың басталған жерінен шатаспау үшін. Келесі қатар тоқимын. Ешқандай өзгеріссіз айналдыра отырып тоқи береміз. Осы екінші қатарды өздеріңіз тоқисыздар. Үшінші қатарды өздеріңіз еш өзгеріссіз. Төртінші қатарды да еш өзгеріссіз осылай тоқып шығыңыздар. Одан кейін шапканың макушкасын тоқитын боламыз. Так, қыздар, мінекей қараңыздар. Мен қосымша тағы да үш қатар тоқып шықтым. Бұл қатарларды былай есептейсіздер міне. Бізде 1, 2, 3 қатар панамамыздың мына кең жағы. Одан кейін 1, 2, 3, 4 қатар болу керек. Қараңыздар, міне. 1, 2, 3 қатар міне. Және одан кейін 1, 2, 3, 4-ші қатар жаңа соңғы тоқыған қатарым. Енді әрі қарай бізде 5-ші қатар. 5-ші қатарды барлық размерлерге бірдей тоқисыздар. 5-ші қатарда біз 1 петля тоқимыз, 2-ші петляны тоқимыз, 3-ші мен 4-ші петляны бірге қосып тоқимыз. Дәл 3-ші қатар тоқыған сияқты. 1, бұл біздің 5-ші қатарымыз. 2 петля. Және 3-ші мен 4-шіні бірге қосып тоқимыз. 1, 2, 3-ші мен 4-шіні қосып бірге тоқимыз. Осылай өздеріңіз 5-ші қатарды соңына дейін тоқып шығыңыздар. 5-ші қатардың соңы, мінекей, 1 петля, 2-ші петля және 3-ші мен 4-шіні қосып тоқтым. Қатардың соңында менде, мінекей, 1 петля қалып қалды. Олай қалып жатса ештеңе етпейді, оны жай тоқи саламыз. Енді келесі 6-ші қатардан бастап, мінекей, 6-ші қатардан бастап, әр 2 петляны біз қосып бірге тоқып отырамыз. Ең соңында 6 петля қалғанша, олына барлық размерлерге қатысты. Бірінші мен екіншіні қосып, бірге тоқимыз. Келесі екеуін қосып, бірге тоқимыз. Мінекей осылай бізде
мына шапкамыздың бас жағында осындай 6 петля қалғанға дейін барлық петлеларды осылай қосып тоқитын боламыз бір-біріне. Осылай төбесін жауып шығамыз қыздар. Вот, қыздар, қараңыздар, мінекі менде 1, 2, 3, 4, 5, 6 петля қалды. Енді біз мына жұмыс жібін мына жақ шетінен үзіп тастаймыз. Және бізге мына петлялардың арасын ашу керек. Жіптің ұшын ұзынырақ қылып алу керек. Мына жерде мен слишком ұзын қылып алыппын. Енді мына жіптің ұшын осы әр петляға кигізіп шығамыз. Және алтыншы. Қайтадан бірінші петлядан тағы да өткізсеңіздер болады бұлай. Енді мына жіптің ұшын панамамыздың ішіне қарай өткіземіз. Өткізіп жақсылап тұрып тартамыз. Және іш жағынан бір рет түйіндеп алып мына жерге. Осылай бір рет түйіндеп алып, дәл осындай қоңыр түсті жіптеріңіз болса, мына жіптің ұшын желательно ине жіппен тігіп тастағандарыңыз үшін, сетінеп кетпеу үшін. Мына жіптің ұшында мына жерде былай ішіне қарай кіргізу керек. Мына осылай кіргіземіз да. Содан кейін мынаны бүйтіп петлялардың арасына кіргізіп, айналдырып. Тоже осы жіптің ұшында ине жіппен жақсылап ұшын тігіп тастау керек. Әйтпесе сетінеп кетеді. Осымен панамамыз дайын болды. Тоқып болғаннан кейін міндетті түрде мына петлялардың барлығын қолдарыңызбен деп аккуратно тартып бір келкі қылып қарап шығыңыздар әр петляны. Мынандай кейде бір жағы осылай қатты тартылып қалған болады бір қабырғасы. Соның барлығын асықпай аккуратно өсіп тартып шығыңыздар. Мына төбесінде тоже мінекей. Содан кейін тоқу барысында қыздар қараңыздар, мына мен айтқан есептер бойынша тоқып жатқанда кейбір петляларыңыз лишний болып қалып жатса, о жағынан немесе жетпей қалып жатса ешқандай да уайымдамаңыздар. Тоқыма тоқуда бір қатып қалған қағида жоқ. Егер жетпей жатса, онда қоса салуға болады. Егер артық болып жатса, азайта салуға болады деген сияқты ғой. Ол жағынан еш уайымдамаңыздар. Тағы да бір айтып кететін жайт, қараңыздар. Бізде мында панаманың кеңейіп тұрған жерін үш қатар тоқыдық, е? Әрі қарай шапкамыздың биіктігін тоқыдық. Ол бізде төрт қатар болды. Егер осы төрт қатар сіздерге аз сияқты болып көрініп тұрса, шапканың глубинасы аз болып тұрса, онда төрт емес, бес қатар қып тоқысаңыздар да болады. Бес қатар қып тоқисыздар, алтыншы қатарда міне осындай қысқарту жасайсыздар, жетінші қатарда уже барлығын жауып шығатын боласыздар. Осымен біздің панамамыз дайын болды. Мына панама менде 57-59 сантиметрге. Мынау 55-57 сантиметрге, ал мына панама 52-54 сантиметрге. Егер видео сіздерге ұнаса, онда міндетті түрде лайк басып, комментарияға өз пікірлеріңізді қалдырып кетіңіздер. Соңына дейін көріп шыққандарыңызға рахмет. Келесі сабақта кездескенше.